әлем көпкітас тұдыратын әлем назарын өзіне қарататын Қазақстан эстрада жұлдыздарының үзік жүруі Гәкку топтен назарларыңда. Eagles бен Midwave сүйікті топтарыңды күтіп, шаршап кеттіңдер ма? Амалғанша, әзірге басаларға дауыс бере тұрыңдар. Қарсыласарыңда еңбегі осындай да бағалану керек қой, бірақ алдымен олардың өздерімен, орындарымен танысып алыңдар. Ендеше кеттік. Алдымен үміткерге кезек берейік. Ол Сеситай. Достым, егер шетелге шығатын ақша болмаса, бейнебаяндық қарап, қыдырған сияқты көңіл күймен жүр. Өз-өзіңді солай жұбатуға да болады десе шо. Сосын лайк басуды ұмытып кетпеш, осы сен үнемі ұмытасың. Айналатымға жап жүрегіме, сені менен бірге. Мен бәрін білем іштей, сезімдерімді сездей. Менің жүрегім лезде, соғады тезде, сені көрген кезде. Жақындау екеумізге бұл кеште. Ай-ай-ай, жақыншы кездесуге мені кеште. Ай-ай-ай, сезімді жасырмай. Бұл әлемді бірге айналалалайық. Топтының тұрақты көрермендері жоғалып табылған балаларыңды қарсы алыңдар. Қайраттың Теков шеруімізге қайтар алып, оныншы орынға жайғасты. Шамасы көрермендер сақарақасын сағынған болар. Ал, тыңдаңдар онда. Жорында Мәди Рымбаев. Әли Оқаптың әнісімен көп әңгімелескісі келмейді. Өйткені түріне қараймын деп мойны ауырып қалады екен. Расымен де біраз әншінің мойны ауыратындай ғой. Бойы ұзын жігіт ұнайтын қыздар, шансты жібермеңдер. Қандай екен біліп тұрсыңдар ғой, олар сондай, алған беттерінен қайтпайды, жоқ болып кетеді, қайтадан қайтып келеді, әйтеуір білгендерін істейді. Қайтып келгенде, тіпті бүгін 8-ші орынға отырып алыпты. Келер апта қалай болар екен, оны әрине алар фандар біледі. Осындаймын, сенің арқан сөзіңе қосылмаймын. Бұйра келі жетіде жігіттердің дебют алғанына 2.5 ай болды. Бірақ фанаттарының атауы әлі шықпай жатыр. Қалай аталады екен? Қозы? Әлде басқаша ма? Кім білет? Жаза отырыңдар. Айтпақша соңғы кездері жоғары көтерілмей қалдыңдар ғой. Болды ма не? Үгінді музыка, емдейді музыка. Іштей тербеткен, таныңды ерткен, сезімінді іште ұстама. Үгінді музыка, емдейді музыка. Бүгін лойыстар мен алар фандар үшін ауыр күн, өйткені олардың сүйіктілері шеруімізбен қоштасуда. Эх, қане бір тыңдайықшы. Мен тағы да сені ойлаймын. Құдай, әй, дауыстарыңнан сендердің. Айтпақша, 6-шы орында алар мен Зойроза ұмытпаңдар. Мен тағы да сені ойлаймын. Мен
Берке Исмахан шеруіміздің бел ортасына жайғасты. Әнде оқиға да қайғылы. Бейнебаян тамаша. Көргенде еріксіз көзге жас ялай. Денең түршігеді. Ал есіктің жандағы счетчик барлығын басады. Өйткені ішек қарны ақтарылы жатыр. Жөндесе болар еді ғой. Бәрі қолдан келеді, тек біріншіге көтерілу келмейді. Неге? Меніңше, ол да келетін сияқты. Егер жақсылап тұрса, иә? Қане, Альваның фанаттары бар ма? Онда дауыс бер, барда. Телеграм каналды жарда, алтын таққа отырғыз, сен барда. Үшіншіде әрине сол баяғы жүзім. Осы бар емес па? Медзидің аллергиясы бар ау деймне. Өйткені көзінің айналасы қып-қызыл ғой. Оқалай бергеннен шығар деймді. Әйтпесе несі бар? Әлде комикстардағы көзбен от ататын кейіпкерлерге ұқсайын деген ма екені? Өткен аптадағы үміткерлер EQ тұрақты орындарына жайғасты. Жігіттер Айдана Меденова джейрандардың қатарына қосылып қалай дейсің бі? Әндеріне ұды көп қоса бастады. Сен бесең тыңда, солай ессең сеннен лайк, менен страйк. Алтындақта кім екен айтпас бұрын өткенге көз жүгіртейік. Он шорында жоғалып табылған Қайрат. Осы толқында биеке самға ұмытарын. Озын бойлы мәди тоғызда. Ерта болмаса сәлем, әлем, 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 үшкінге бермейм. Бірақ білем, білем, күнде сенің жолуын мен өзімді емдейм. Сондайлар олар сосын ғой алар сегізде. Осындаймын, сенің арқан сөзіңе қосылмаймын. Қайталап өт айындағы осындаймын. Жетіде бұйра. Түгінді музыка, емдейді музыка. Үштейді неткен, таныңды еркен, сүзімінді үште ұстама. Түгінді музыка. Алдыда шерімізбен қоштасқан алар мен Зируза. Есте счетчигі бұзылған ерке. Махаббаттың гүлі солмайды, сезім бірақ мұңсыз болмайды, жетпейді мұң бұр күн, мұң бұр түн. Бәрі қолынан келетін Альба төртте. Үште жүзім.
бар Алой ИКЮ ЕКДЕ. Алтын тақтың иесі әрине Димаш Құдайбергенов. Әнші тұрақты орнынан таймады. Осы кезде қыз: «Мәссаған, мен Димаш Құдайберген құшақтап жатыр. Мен қандай бақыттымын» деп ойлап жатқан шығар. Қыздар, армандар орындалады. Соған сеніңдер. Аққуам, аяулам арманы. Сезімдерді жанымды әнімді арнадың, түзіне сен алмадың, мөлдір жақтың қалғанын көзімдегі. Бұл аптада әншілер осылайша жайғасты. Келер апта қалай өзгеретіні белгісіз. Ал егер бүгінгі шешіммен келіспесең, кәдімгідей болдану отырсаң, тіпті жылағың келсе, онда оны өзгерт. Ол үшін біздің телеграмда парақшамызға жазылып, дауыс бер. Көп пікірталас тудыратын әлем назарын өзіне қарататын Қазақстан эстрада жұлдыздарының үздік шеруі Гәкку топ 10 осымен тәмам. Көріскенше.